сақ болыңыздар абай болыңыздар WhatsApp арқылы алдап кететін алаяқтар пайда болды бұл алаяқтардың дені орыс тілді немесе орысшаны шала пыла сөйлейтін қытайлар болып отыр мынау әлеуметтік желіде қазір дабыл қағушы көбейді біздің жекемізге хабарласып уатсаптан келген жалған ақпараттар бойынша алданып қалғанын айтатын қарапайым аңқау қазақта қисап жоқ сондықтан дабыл қағып отырмыз сол алаяқтықтың бірнеше түрін сіздерге айтайық бірінші түрі сіздің жақын жолдасыңыз күнде хат бар алысып жүрген адамыңыз аяқ астынан сізге айтады екен ауылда жүрмін интернет онша дұрыс емес менің мына нөміріме ақша салып жіберші бітті болды енді сіз әлгінің WhatsApp-ына жазып жіберген жазуына қарайсыз бұл кейде көбінде орысша келеді кейде қазақша келеді сосын әлгінің сұраған ақшасы 200 жүз мың бес жақын жолдасыңыз сонымен сіз жаңа қолыңызда бар 20 мыңды елу мың не жүз мыңды жағдайыңызға қарап салып жібересіз оның жаңағы берген есепшотына сап жібересіз бітті жоқ артынан әлгі жолдасыңыз жоқ хабар жоқ қоңырау шалсаңыз алмайды телефонына қоңырау шалсаңыз да алмайды уатсабына қоңырау шалсаңыз да алмайды жоқ ауылдамын деген сөз ол бар содан аң таң қаласыз не болып қалды екен ақ көк ойбай ай дейсің де сап жібересің ол жолдасыңыздың әйеліне тағы басқаларға қоңырау шалсаңыз ол да алынбайды сонымен сабып жібересіз бір күн немесе екі күн немесе бірнеше сағаттан кейін кейде тіпті үш төрт күннен кейін әлгі жолдасыңыз шығып ой не болды сонша хабарлас хабарлас деп уатсапыма толтырыпсың ғой не қылған ақша дейді өй сен өстіп шұғыл бірдеңе деп едің ғой соған салдым дейсің ол айтады мен ондай хабар жазған жоқпын дейді сен скрин деп жібересің өй міне сенің уатсапыңнан келді ғой дейсің тура соның уатсап ол айтады міне менде история тұр екеуміз соңғы рет ана мен саған бәленді жіберіп сен маған түгенді жіберіп жаңағы сен қалайсың тәуір болып қалдың ба дедің содан кейін мен ештеңе жазған жоқпын міне тұр ғой дейді аң таң қаласың ол саған хабар жазбадым деп өлләһи биллахи ансушеді жақын жолдасың өмір бойы жүрген оның сондай бір тиын тебенге бола сені алдамайтынын сен де білесің онда кім кім сөйтіп біреудің уатсабынан саған хабар жазады міне қазір өстіп алданып жатқан қазақта қисап жоқ бізге келіп жеткен ақпараттар бойынша қазақ жерінің шығысынан батысына оңтүстігінен солтүстігіне дейін барлық жерде бар енді бұның қыры мен сыры мынада жатыр сіздің бүкіл қарым қатынасыңыз кіммен сөйлесесіз кіммен жақын доссыз бұл ақпараттардың барлығы сіздің сол телекомпанияларыңыз арқылы жаңағы алаяқтарға сатылып кеткен алаяқтар сол телекомпанияларда билайн кейсел кеймобайл бұрынғы алтел теле екі сияқты сол компаниялардың басшыларынан меншік иелерінен сіздің жеке бастық бүкіл ақпаратыңызды алып отыр бұл бірінші және сіз кіммен хат хабар алысып отырсыз оны да алып отыр тіпті бұндай ақпараттарды бүйтіп саудалаушы жарнамалаушы қазақстан ұлттық қауіпсіздік комитетінің өзі болуы да бек мүмкін себебі олар ақша жасайды екі үшіншісі қазақстанның ең үлкен интернет қамдаушысы байланыс операторы қазақтелекомның бүкіл құрал жабдығы бүкіл құрал жабдығы ол тұтасыменен қытайдың хуауи аспаптары қытайдың Хуауи аспаптары осы қазақстандағы бүкіл қатқа барды аңдып отыр енді сізде ешқандай құпиялық жоқ ұлттық қауіпсіздік комитетінің арнайы байланысты аңдитын бақылайтын мекемесі ол да сенімсіз ол да ұлттық қауіпсіздік комитеті емес ұлтқа қауіпті комитет жаңағы қытайдың Хуауи, ол еуропа америка жағынан шпиондық әскери мекеме деп танылып санкция салынған мекеме олардың бүкіл технологиясы адамдарды бақылауға арналғандықтан және ақпараттарды ұрлауға арналғандықтан америка және еуропа елдерінде тыйым салынған санкцияланған енді біздің телекомпаниялардың кейбірі ресейдікі кейбірі қытайдікі қазақтелекомның өзі қайрат сатып алды, оның қанша акциясын ұстап қазір енді шын өтірігі белгісіз түрмеде отыр халықтың қанын сүліктей сорып интернеттің бағасын күннен күнге қымбаттатып сапасын күннен күнге түсіріп байып отырған бұл қансорғыштар сіздің жеке бастық ақпаратыңызды көк тиынның құнына сата салады міне сонымен әлгіндегіндей алаяқтар ортадан ақша жасайды бұл бірінші екінші қазір бізге қаншама ата аналар хабарласып жатыр ата аналардың уатсап тобы деген топты әрбір баланың мұғалімдері мектептер жасақтап қойған мектеп директорының топтары мұғалімдердің ата мен тобы балалардың уатсаптағы ортақ пікірлесу тобы ата аналардың кеңес тобы деген топтар бар тапсырма беретін топтар бар бұл топтардың бәрі whatsapp арқылы жасақталады мен осы қазақтардың соқыр көргенінен жазбайтын жаман мінезіне қатты таңырқаймын бұл әлем желідегі бұндай құрал тек WhatsApp қана емес қой қауіпсіздігі қамтамасыз етілген ақпараттық қауіпсіздігі жоғарғы деңгейдегі сигнал дейтін бағдарлама бар оны неге қолданбайды сигнал тек бір аспапқа бір жабдыққа ғана қолданылады компьютеріңізге орнатсаңыз тура сол сигналды телефонға қоя алмайсыз телефонға қойсаңыз компьютерге қоя алмайсыз бір телефонға не бір компьютер қойсаңыз екінші жабдыққа қойылмайды міне бұл сигнал ең қауіпсіз хабарласу құралы оның бүкіл иқуаты бүкіл функциясы WhatsApp-тан артық болмаса кем емес яғни оны екінші жабдық орнату мүмкін емес ал әлгі WhatsApp-ыңызды, оның көшірмесін компьютерге де басқаға да қоюға болады екіншісі сигналда сіздің танысыңыз емес албат адам сізге қоңырау шала алмайды WhatsApp-та шала береді үшіншісі телеграм дейтін зат бар телеграмда жоғары көлемдегі видеоларды жіберуге болады ол WhatsApp сигналда мүмкін емес телеграмда сіз нөміріңізді де жасыра аласыз ал whatsappта нөміріңізді жасыра алмайсыз телеграмда сіз өзіңіздің юзернейм, яғни қолданушы аты деген өзіңізге ат қоя саласыз кез келген атты қоя аласыз яғни сіздің жеке бастық ақпаратты қауіпсіздігіңіз сақталады бірақ Telegramның әлсіздігі ол бір жолда бірнеше құрылғыға орнатыла алады бірақ оның дәл осы әлсіздігі және оның дәл осы артықшылығы ол бірнеше құрылғыға қойылғанда сізде телефоныңыздың баптауында девайс, яғни жабдықтар дейтін жерінде дәл сіздің осы аккаунтыңыздың қанша жабдықта тұрғандығын дәлелдеп береді егер сіз сол телеграмды тек ұялы телефоныңызда қолдансаңыз егер қазақстан ұлттық қауіпсіздігі немесе телекомпаниялар сіздің телеграмыңыздың екінші нұсқасын компьютеріне не бір телефон орнатып алса сізде көрініп тұрады екі аспаптан шығып тұрсыз дейді дәл сол кезде сіз дереу оны екі қадамдағы қауіпсіздік шарасын қолдану арқылы сіз тек теле, телеграмыңызды тек бір аспапта қолданатын қабы, өзіңіз баптай аласыз бұл телеграмның әлсіздігі әрі артықшылығы артықшылығы сіз бір телеграмды компьютеріңізге де бәріне де қойып қоя аласыз сіз сол телеграмды мысалы балаларыңыздың кемалат жасына толмаған балаларыңыздың телеграмын орнатып беріп оны үйіңізде компьютеріңізге qr код арқылы параллель баламасын орнатып балаңыз телеграм арқылы қандай тапсырма алып отыр қандай тапсырма беріп отыр чаттерде кіммен сөйлесіп отыр бақылай аласыз және оның ең артықшылығы телеграм каналын ашуға болады ол каналда өзіңіздің аудиторияңызды қалыптастыруға болады ол бейне инстаграм сияқты кәдімгідей парақша болып ашылады ол жерде тек өзіңіз салып отырасыз басқа жұрт ешқандай жаңағы әуре жасамайды сізді телеграмның ақпарат таратудағы функциясы жоғары және whатsapтағы бүкіл сөздеріңіз тіке телефоныңыздың ауырлығын арттырады видеоларды көп сақтай алмайсыз неге телефоныңыздың сыйымдылығынан асып кеткен жағдайда енді бұл ақпараттардың барлығын өшіруге тура келеді фотолары да солай аудиосы да солай телефоныңызды толтырып тастайды енді келіп сіз телефоныңызды тазалауға мәжбүрсіз телеграмда ол жоқ он жылдың алдындағы ақпаратыңыз телеграмда тұра береді ал телеграмның тағы бір артықшылығы алушы да жіберуші де да, кез келген ақпаратты қалаған уақытында құпиялығын сақтау мақсатында өшіре алады және бірі WhatsApp-тың ең жаман әлсіздігі осы мектеп балаларының whatsapp группаларының сілтемесін орыс тілді ресейлік хаккерлер алып алған анығында олар керемет болып бір хаккерлік деңгейге жетіп отырғанда жоқ бұның бәрін жаңағы біздің телекомпаниялар сатып отыр қазақстандық плюс жетімен басталатын бүкіл WhatsApp группалардың сілтемесін олар автомат түрде бүкіл базадан жаңағы хаккерлерге беріп отыр немесе хаккерлерге базадан көріп отыратын қылып жасап қойған нәтижесінде қазақстандық бүкіл орта бастауыш мектеп балаларының мектеп WhatsApp группаларында үнемі ресейдің плюс жетіден басталатын нөмірлерінен келген эротикалық бәдік видеолар мен фотолар тарап отырады немесе алаяқтық мақсаттағы сілтемелер сілкалар таратылып отырады немесе алаяқтық тіпті жаман жолға бастайтын веб сайттардың эротикалық бәдік веб сайттардың сілтемелері фотосуреттері таратылып отырады жастарды неше түрлі бұзақылыққа бастайтын ойындардың геймдердің сілтемелері жарнамалар жасалып тұрады тіпті кейбір қажеті жоқ коммерциялық жарнамалар жүреді сонда сіз тобыңызға қоспаған адамның сіздің тобыңызға кіріп жарнама жасау бұның барлығы жоғарыда айтылған ұлттық қауіпсіздік қытайдың хуаиі және телекомпаниялардың осы үшеусінің бірінен болатын зұлымдық олар осы арқылы қазаққа қарсы жұмыс жасап отыр енді әлгіндегі аяқ астынан ақша сұраған досыңыз шын мәнінде оның WhatsApp-ы да жеке телефоны да сол сәтте бұғатталады ал бұны кім істей алады кім алаты біреудің ынан жазу жаза алады және оның өз телефон тіке сим карта қоңырау шалуға келмейтін қылып бұғаттай алады ұлттық қауіпсіздік пен телекомпания ғана басқа ешкім емес және оның WhatsApp-ын кім беріп отыр копиясын жасап алуға бұл да ұлттық қауіпсіздікпен телекомпания және бұл ақшаларды аударған кезде осы заңсыз аударылған ақшаларды бақылауға қазақстанның банктері қабілетсіздік танытып отыр ма бұл жерде олардың да қатысы бар бұндай аяқ астынан осындай аккаунттар заңсыз қарекет жасағанда батыстық банктерде бірден мына аккаунт қауіпті деген ескерту келеді сіз біреуге бір қауіпті аккаунттарға ақша салатын кезде батыстық банктерде мынау алаяқ болуы мүмкін дейді тіпті батыстық банктерге барып немесе анау Western Union тағы басқа неше түрлі ақша аударатын жерлерге барып ақша аударатын кезде сіздің мынау алаяқтардың осындай криминалдық телеграфтық коммерциялық жаңағы телекоммуникациялық алаяқтық топтарға ақша аударып қоюыңыздың алдын алатын бәленбай сұрақтан тексеруден өтесіз ақшаңызды салайын десеңізде де салғызбай қоятын баптар бар бірақ біздің қазақстандық банктерде оның бірде бірі жоқ фейсбуктен инстаграмнан тағы басқа желілерден танысқан бәленбай алаяқ Google аудармасы арқылы қазақ тілін үйреніп жүрген адамдардың кейпіне еніп қазақтың қаншама аңқау қыз жігіттерін алдап ақшаларын салдырып жіберген олардың құрастырған ертегілерін естісеңіз адамның миы жетпейді біреуі американың әскері біреуі ресейдегі үлкен бір бай өлейін деп жатқан енді сол ақшасын баяғыда қазақстанда өскенде қазақтардың жақсылығын көрген ашаршылық заманда қазақстанда қазақтар құртын беріп сүтін бер бағып қойған енді соны бір жақсы қазақты тауып ақшасын мұрагерлікке тастап кетпек мәскеудегі керемет үйін атыңа жазып бермек сөйтіп ертегіні құрастырады біреуі Полчаның бұрынғы патшасының қазіргі мұрагер қызы бәленбай жүз миллион доллары швейцария банкінде тұр екен енді соны алу үшін біраз жол жүретін қаражат жетіспей тұр екен алса сізге бәлен миллион бермек екен біреусі санау кореяның бірдеңе деген шетелге қашқан патшасының осы мұрагер сталин заманда қазақстанға кетіп қапты біреу тағы да біреу ыстамбұл арқылы дубай арқылы сізге өзі өлгелі жатқан рак ауруынан өлгелі жатып сізге бір қымбат заттар сап жібереді ақша сап жібереді сосын кәдімгідей дубайдан ыстамбұлдан қоңыраулар шалады сіздің пакетіңіз бізде тұр сізге беріп жіберейік дейді дубайға келсеңіз мына жерге қол қойсаңыз дейді ыстамбұлға келсең барсаңыз қымбат қонақ үйде күтіп алады сенбейін десеңіз қымбат қонақ артында тіпті сұмдығы бар ең соңында әлгі өлгелі жатқанның ақшасын аламын деп оның сізге берем деген 20 мың долларын елу мың долларын аламын деп қараптан қарап әлгі жерден бес он мың доллар шығынданып сап жібересіз бұның бәрі қармақ бұның бәрі қармақ сонда бұл бұл осы дүниеде осындай алаяқтықтардың барын білмейтін аңқаулар немесе көп жеймін деп көп асаймын деп боғасайтын нәпсісі зорлардың қабатын қармақтар осылай болады қысқасы біздің бүкіл осы алаяқтардың қаптап соңғы кезде тек қана қазақ халқын нысанаға алуының ар жағында бізді қазақ халқын аздырып тоздырып үреймен қорқынышпен ұстап отыру мақсаты жатыр қазақтың бірінші жауы мына зұлым билік назарбаев тоқаевтың командасы біздің ата жауымыз орыстың менеджерлері орыстар бізді екі ғасырдан артық құлданғаннан кейін енді өздерінің нағыз құлақ кесті таңбалы құлдар арқылы басқарып отыр қанымызды теспей сорып отыр жерімізді ойрандады бүкіл шығысымызды батысымызды атом сынақтарымен құртты аралымызды жер бетінен жер шарының картасынан жойып жіберді бүкіл қазақ жері ресейдің атом қару сынағына биологиялық қару сынақтарына толы болды қазақтың жанын да тәнін де күйретті экологиямызды қиратты жан санымызды өспейтін қылды қазақтың әйелі бедеу еркегі бін белсіз қылды қазақ даласындағы түйе кекеш түйенің өзі міне қазір тұқым өспейтіндей болды құстың жұмыртқасы іріп кететін болды батыста енді осыдан ойла байқоңыр арқылы бір құртты семей полигондары арқылы екі құртты ақтөбе атырау қызылорда орал мұнай кеніштерінің барлығында дерлік атомдық радиациялық сынақтар жасалынған жерлер шымкенттен орталық қазақстаннан уран қазады қазақ жерінде сау жер қалған жоқ мақсат бізді ұлт ретінде жою ал қазіргі билік осы біздің атажау орыстың менеджерлері енді бұлар қытайдың құлы болып отыр қытаймен жер бетінде ешқандай ел визасыз режим орнатпайды біздің мына зұлым билік өздерінше бұны көп векторлы саясат дейді мақсат қазақты құрту керек сондықтан қазақ халқы сақ бол жалпы бұлардың бір ғана мақсаты бізді бұл алаяқтықтар арқылы үркітіп қорқытып шошып жаңағы екі шоқып бір қарайтын қылып саптаяққа ас құйып сабына қарауыл қоятын бір бийшараға айналдыру міне мен үнемі қайталап айтам, неге жер әлемде жоқ сумаң сумаң еткен гаишник қазақстанда бар неге қазақстанда көлік жүргізуші аттап басса айыппұл келеді неге қазақстанның үлкен кіші қалаларының бәрінде қытайдың сергек камерасы тұр неге сенің көлігің қалаға аттап баспаса да қаладағы көлік тұрақтан саған тұрақ ақысын төлемепсің деген ақша кеп тұрады неге сенің телефоныңа үй телефоның интернетіңе төленбеді деп бәлен жылдан кейін ақша кеп тұрады неге түктен түк жоқ банктегі ақшаң өз өзінен азайып жоғалып тұрады неге қазақ жерінде нақақ сотталу өте көп? бұның барлығы бір ғана тактика бір ғана басқару методикасы қазақтарды отырса опақ тұрса сопақ жатса жалпақ қылу үрей мен қорқынышпен өмір сүру сосын ең соңында молдалар сахнаға шығады тәубе шүкірде ел басымыз аман болсын дейді міне сөйтіп қазақ әйтеуір оңымнан жау келе ма солымнан жау келе деп ең соңында бір рухани тыныштықты жаңағы қазақты мүлгітетіндерден табады соларға жақындап солардың жаңа қазақтың қанын кеспей сорып тапқан ақшасына арам ақшаға салынған аталмыш әлемде жоқ үлкен мешіттерге барып руха тынышталғандай болады сөйтіп бұл күндегі қазақ тәркі дүниелік болып кетті тәркі дүниелік дін исламда шектелген құдай адамдарды екі дүниені екі қолында тең ұстауға шақырады бұл дүниені ойлап ол дүниені ұмытуға болмайды ол дүниені деп бұл дүниені тәркі қылуға болмайды ал біздің қазақ қоғамы жаңағындай үрейден қорқыныштан әділетсіздіктен жаңағындай қалың зұлымдықтан федофилдік қаптаған қалың қылмыс ұлды зорлау қызды зорлау қорқыныш пара аттап бассаң ақиқатсыздық осының барлығынан адасып барып жаңағы мүлгіткіштердің қорасына барып қамалып ең соңында тәркі дүниелік болып шығады сөйтіп қазақтың қанын теспей сорып отырған жоғарыда отырған назарбаев тоқаевтың жүйесі қалың сұмырай депутат қанышер министрлер мынау ауданның облыстың әкімдері жалаң жалаң еткен қанышер сұғит сияқты полицейлер мен білер, гаишниктер қазақтың осы әлсіздігінен пайдаланып үреймен ұстайтын осы жүйеге қызмет істеп отыр енді мынау алаяқтар шығып сол азғантай қалтасы сәл ғана көтеріңкі деген қазақтың өзін өстіп алдап соғып отыр яғни қазақ бейшара, не істесе де үрей қоғам толы үрей әлеуметтік желіні ашсаң үрей телевизорды ашсаң өңкей педофил қыз зорлаған міне біздің бүкіл жүйкемізді құртып ең соңында жаңағы қанышерлер ұрлай берсін тонай берсін қарақан басым аман болсын қарным тоқ болсын деп қана өмір сүретін қалғалып алып келді қайыршылық жоқшылық жер бетінде жоқ жоғарғы кредит өсім қалалар толған жезөкшелер зұлымдықтың барлық түрі бар билеуші тап өкілдері мынау қарақшылар олар ішкен алдында ішпеген артында олар әлемнің ірі қалаларынан вилладар коттедждер сатып алып қойған олардың қыздары ұлдары кемалат жасында толмай тұрып дүние жүзіндегі ең қымбат көліктерді мініп шетелден шетел шалқып жүреді қарапайым қазақ шер ас кер киімге жарымай өстіп қор болып өмір сүреді мына алаяқтықтардың барлығы билік тарапынан ұйымдастырылып отыр мынау өкімет мынау халыққа қызмет қылатын өкімет емес бұлар бандиттер бұлар кәдімгі таудағы қарақшылар көзіңді аш қазақ жұрт партиясына қосыл және саяси сауатты бол біздің саяси күресімізді қолда бір тудың астына жиналайық мына зұлымдардың бәрін тырқыратып қуайық қазіргі қазақтың қанын ішіп жатқан бұл сұмырайларды түрмеге тығып түрмедегі ел үшін күрескен нақақ сотталғандарды мінбеге шығарып шын мәніндегі демократиялық азат еркін қазақстанды құрып шығу үшін күресейік үнсіз қалмаңыз бұл сөзімізді таратыңыз сіз ояныңыз айналаңызды оятыңыз жора жолдас туыс туған бауырларыңызды қосыңыз қатарға бәріміз саясатта актив болайық белсенді болайық күресейік зұлымдыққа үнсіз қарап отырмайық сол кезде ел оңалады құрметпен серікжан біләшұлы